Елімізде тағы бір құжат цифрлы форматқа көшірілмек. Ол көлікті техникалық байқаудан өткендігін растайтын диагностикалық карта. Күзден бастап жүргізушілерге оны өзімен бірге алып жүрудің қажеті болмай қалуы мүмкін. Өткені ол жеке куәлік, жүргізуші куәлігі, техпаспорт секілді электронды үкіметтегі жеке кабинетте тұрады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің хабарлауынша қазір IT мамандар тиісті техникалық жұмыстарды пысықтап жатыр.